қазақстанда әскерге шақырудың көктемгі науқаны басталады тізімдегі жиырма мыңнан астам бұзбаланың тоғыз мыңы қарулы күштер қатарын тоқтыру тиіс қалғаны ұлттық ұлан шекара қызметі төтенше жағдайлар министрлігі мен мемлекеттік күзет қызметінде мерзімді борышын өтейді мамандардың айтуынша қазір әскерге шақырылғандардың деректері автоматты жүйеге тіркеледі яғни барлық медициналық жазбалар электронды форматта сақталады қазір бұл жоба пилоттық режимде астана қаласында іске қосылған